Сәлем, менің атым Олли, және мені қышқыл қыз деп атайды. Себебі менің көзімде жастың орнында қышқыл ағады. Менің ата-анам мен туылғанда қатты қуанды. Мен ештеңеге мұқтаж болған жоқпын. Мені кішкентай кезімнен бастап еркелетті. Менің туысқандарым бағып қақты. Менің шамамен 3 жасымда ата-анам мен жылағанда оның орнында із қалып қоятынын байқады. Және менің туыстарым мен ата-анам көп жыламасын деп алдандырып ойнатқан. Және мені әлемдегі ең ерке қыз деп атады. Менің айтқанымның бәрін істейді. Ата-анам жылайды, барлық бала жылайды деді. Және менде жылауға қатты реакция бар деді. Мені барлығы аз жыласын деп көп тырысты, мені көп жылатқан жоқ. Және де менің ата-анама көп рахмет, себебі ол басқалардың әңгімесін естімей тек өздерінің жүректерін ғана тыңдады. Бірақ бұл маған өте қатты батты. Және мен бақытсыз болдым, егер мен көп жыламасам. Және менде сезімтал тері еді, бірақ мәселе теріде емес. Және мен 12 жаста болғанда жастарым улы сияқты болды. Бір күні мен сыныптасыммен қатты ұрыстым және жасаураған күйде үйге келдім. Мен төсекте жатқанда жастықтың қабы тесік екенін көрдім. Менің көз жастарым оны өзімнің қышқылдарымен жеп қойған. Және бұл ауру сирек кездеседі. Және мен эмоциямды контрольда ұстаймын деп шештім. Мен тағы жылап қойдым, және бұл жолы кірпіксіз қалдым. Менің жастарым оны өзінің қышқылымен ерітті. Және бұл нәрсені елестетіп көріңіздерші. Мен сіздерге айтсам, бұл жаман. Бір айдан кейін біз анализдің жауабын алдық, және бұл қорқынышты емес. Дәрігерлер сенің жасың қышқыл деді, бірақ бұл бұрыннан түсінікті еді. Ал мен не істеймін, оны дәрігерлер білмеді. Мен бір күні берілдім, мен шексіз эмоциямды контрольда ұстаудан шаршадым. Мен қанша күндер бойы ұстаған эмоциям бір күнде жарылды. Енді менде депрессия, мен үнемі жыладым. Және бұның әсерінен менің бетім етке айналды. Менің қышқыл жасым оны еріткен. Менің жыным басылды, және біз ауруханаға келдік. Маған как будто ішімде бір нәрсе басылған сияқты болды. Енді мен осыдан кейін жылағым келмеді. Және мен эмоциямды ұстап келдім. Бірақ менің итім Рина өлгенде мен эмоциямды ұстай алмадым. Бірақ менің ішім жарылды. Мені бәрі сезімі жоқ деп атады. Бұл маған жаман әсер етті. Егер де мен ол болсам, жыламайтын да шығармын. Бізде өзіміздің дачамыз болды. Ол жерге біз охранный системаны қосып үлгермегенбіз. Біз ол жерге бірінші рет түнеген едік. Және мен түн ортасында оянып кеттім. Жаман күйде болдым. Менің құсқым келіп басым ауырды. Жан-жағыма қарадым, бірақ бұлыңғыр болды. Себебі менің аяғым мен қолым байлаулы болды. Мен бұл тағы не деп ойладым. Мұнда менің ата-анам да көрдім. Олар да байлаулы болды. Және біз қалай шығуға болатынын ойландық. Енді мен не айта аламын, біздің басқа шарамыз болған жоқ. Енді не істеймін, бұның қандай да бір амалы болу керек қой. Бірақ бұл арқан үзілмейді де, тістелмейді де. Бірақ біз бәрібір де тырыстық. Біздің туысқандар әлі келмейді, себебі біз оларға 3 күннен кейін келеміз деп айтып қойғанбыз. Және бірінші күндері біз связға шықпаймыз дедік. Осы уақытта ең бірінші есіме келгені ол менің жастарым. Бірақ менде бір ой, оны мен қалай шығара аламын? Бірақ мен оның жасымды қалай шығарамын? Мен оны білмедім. Және де мен осындай кезге тап боламын деп ойламадым. Бірақ мен қалай болса да жылай алмадым. Және де менің ата-анам ше, ата-анам өмір бойы менің жасымды көргісі келмес үшін барлығын жасады. Және мен қайғылы оқиғаларды есіме алуға тырыстым. Прям ондай жанымды қинайтын нәрселерді. Бірақ менде реакция болған жоқ. Жастарым, қайдасыңдар? Олли, сен өте жаман қызсың.
Олли, сен есіңде ме, мисс школадан соңғы орын алдың? Мүмкін сен жақын құрбыңның тастап кеткенін еске аларсың. Және менде әлі де реакция болған жоқ. Мен ата-анама маған ұнамайтын нәрселер айтып көріңіздер дедім, бірақ олар ештеңе айта алмады. Бірақ мен өзім жасым шығара алмайтынына сендім. Және не қалды? Өзіме физикалық ауру жасау керек болды. Бірақ мен оны қалай жасаймын? Аяқ-қолым байлаулы. Және де бұл жерде маған идея келді. Яғни мен тілімді тістеймін. Қатты тістеу керек, себебі жас шығу үшін. Және де қатты тырысу керек, себебі біз өлім мен өмірдің алдында тұрмыз. Біріншісінде мен тістей алмадым. Және де сосын барлығын жұдырықта ұстап, қатты тырыстым. Білесіздер ме, сіздерде осындай бола ма? Өте қатты тәтті нәрсені жеп атып, тіліңіздерді тістеп аласыздар. Және де осы кезде қатты тістедім. Және де ол маған қатты батты. Және де мен қолымды байланып тұрған арқанмен көзімді сүрттім. Және осы кезде көзімнен жас ақты. Сіздер білмейтін шығарсыздар, бірақ мен тілімді қатты тістегенде тілімде қан да шықты. Және де менің тілім ісініп кетті. Бірақ мен бұның бәрі не үшін екенін білемін. Бұл өмір сүру үшін. Және де мен қолымды сүртіп, ата-анамды босатып алам дедім. Және де осының бәріне 30 минут кетті. Бірінші қолымды, одан кейін аяғымды, содан соң ата-анамды. Бірақ бәріміз сау болдық. Бірақ біз телефонды, ақшаны, ештеңкені таба алмадық. Яғни бізді ұрлықшылар тонап кеткен. Әкемнің арқасында машинаның кілтін таптық. Және де полиция участогіне бардық. Ол жерде біздің үй жақта ұрлықшылар пайда болғанын айтты. Олар үйді тонап кетеді екен. Үйге осындай ұйықтататын дәрі сеуіп, адамдардың аяқ-қолдарын байлап қойып, үйді тонайды екен. Және де ата-анам менің қышқыл жасыммен жылайтыныма қуанды. Мен ойладым, біздің өзіміздің үй жақтағы дачамызда өліп қаламыз ба деп. Және де біз ұрлықшылар тонап кеткеннен кейін сразу охрана системаны қойдық. Және де ол жерде бір күн қонып көреміз деп ойладық. Бірақ шынымды айтсам, мен өте қатты қорқып қалдым. Енді сіздердің кезектеріңіз өздеріңіздің оқиғаларыңызды айтыңыздар. Және де лайк басып, міндетті түрде тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.